Достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін бізде «Сатқын достың» екінші сериясы. Сіздер Райана Тока Ворлд арнасындасыздар. Бірінші бастамастан бұрын лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз бастаймыз, кеттік. Мама, тәтелерді шақырып келейін мен. Жарайды, қызын, шақырып кел, бар. Тәте, жүріңіз, шақырып жатыр. Бара тұр қой, так та айқайлағаннан кейін кетші. Жарайды. Неге мені жақтыртпайсыңдар? Потому что сен уродскийсің ғой. Мама. Ау, қызым. Мыналарға айтшы, уродский дей береді, стукач. Қыздар, болды, қойыңдаршы. Өзі сондай вкус. Мен сондаймын просто. Мен просто өзгергім келмейді. Болды, сен де қойшы. Өзі ғой бастаған. Мен болдым, кеттім өз бөлмеме. Жарайды, баршы. Туф, анау маған дым да ұнамайды. Қызым, болды, қойсай. Осы жетпей ма саған мазақтағаның? Бір үйде тыныштық жоқ қой. Ту, мам, не болды? Сол ғой. Болды, жеңдерші тамақтарын, мен нан жеймін. Не үшін мені мазақтай береді екен? Эх, ладно.